Короче, қалай, не істейміз? Газ қымбаттады, свет қымбаттады, су қымбаттады. Төрт тариф қоямыз дей ме, бірдеңге дейді. Не істейміз өзі? Қалай өмір сүреміз? Мен мына жерде примерно жазында адамға не керек екенін бір ай бойынша міне қараңыздар. Әкеп, көрсетейінші. Mana nan, cumurtka, makaronu, piyaz, kartoshka, sabiz, agurci, pomidor, ris, muka. И осы примерно бір айда 56850 теңге шығып тұрды. Это бұл осы сумманы это выживание. Біз примерно осындай сумманы айына табу керекпіз да. Лично мен өзім семьяма осындай ақша мен айына табу керекпін, это только для выживания. Ана жерде байқасаңыздар, біраз нәрселер жоқ. Капуста жоқ, баклажан жоқ, болгарский жоқ. Мен білмеймін да, қалай не қыламыз біз? Мен мынаны қараңыздар, дальше. Бұған плюс балашаға фрукты сұрайды. Памперс, комуслуги жаңағы мен айтқан. Yetsiz bu işe. Ben yetti hesaptagan joqmun qancha yet ketetin. Proez bar. Kvartirada turatindar bar. Benzin, mashina aydeytindar bar. Detski sadik bar. Krediti bar qancha, nalogi bar. Mana osunun barin istew uchun biz qancha aqsha tabu kerekmiz ayina bir adam uyinde semiyasinin жанұясын асырау үшін қанша ақша табу керек? И сондай ақша бұның бәрі өкіметтің ценасы мен мына көрсеткенімше. Егер өкімет осындай цена қойғаннан кейін примерно соған сәйкесті айлық бермей ме адамға? Мен түсінбеймін қалай. Мен как минимум күніне 15-20 мың ақша табу керек қой. Мынан еще бұл әшейін выживанияның өзінде. Оянайық, халық, оянайық. Бұл еще мен бәрін көрсеткен жоқпын. Еще мұндай бар.